Өтініш пен ұсыныс аяқсыз қалмайды. Ортақ мақсат жолында тың жобаларды дамытуға дайынбыз. Белсенді жастармен кездескен Орал қаласының әкімі Мейіржан Сатқанов осылай деді. Емен жарқын жүздесуде жас көшбасшылар түрлі тақырыпты қаузап, еркін пікір білдірді. Алдымен шахар жастардың кәсіп түрлеріне негізделген көрмесі көптің назарына ұсынылды. Онда ақпараттық технология жетістіктері, тігін және кондитерлік өнімдер, қолөнер бұйымдар қойылды. Әйгерім Есекенова көпбалалы ана, былтыр бизнес бастау жобасы арқылы қайтарымсыз грантқа қол жеткізді. 1 миллион 380 мың теңге қаржыны құс шаруашылығына жұмсады. Болашақта бөдене санын көбейтіп, кәсіп көкжиегін кеңейтуге ниетті. Мың жарым бастай бөденем бар. Күніне 500-600 жұмыртқа шығатыр әзірге, алға қарайда 20 мың басқа жеткізу алда жоспарда бар. Жастарға ешқандай қорқыныш болмасын дейм, әр нәрсені бастауға тәуекел керек. Тәуекел болмаса, оны ешқайсында ешкім істей алмайды. Қазіргі адамдардың ой пікірі бар, оның бәрі өздерінің адамдарына береді деген, онда ешқандай пікірге сенбеңіздер. Жұмыс жасаңыздар, талпыңыздар, бизнес планды жасаңыздар, тек қана өздерінің қорғауларыңызға және іс-әрекеттеріңізге байланысты. Басқосуда мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуы туралы ақпарат берілді. Құмар ойындарының кесірі, ұрпақ саулығына қатысты түйдек-түйдек мәселелер көтерілді. Көшбасшылар Орал жастары фестивалі мемлекеттік тапсырыс шеңберінде жүзеге асырылса деген ұсынысын жеткізді. Себебі арнаулы оқу орындары және жоғарғы оқу орындарының қатысуымен өткізілетін бұл жоба көптеген жастарды қамтиды және де бос уақыттарын тиімді пайдалануға алып келеді деген ойдамыз. Енді бұл жерде біздер көптеген жобаларымыз талқыладық, білімділер додасы, бағана қазақша стендап, таза стендап вумен және де креативті индустрия бағытына жұмыстанып жатырған өзіміздің жігіттердің де жобаларын нақтылап көрсетіп, түсіндіріп жатқан жайымыз бар. Орал ортақ үйіміз, оны дамытуда қоғам мүшелерінің көзқарасы, өтініш тілегі маңызды. Жастардың ұтымды ұсыныстары көп, қолдауға дайынбыз дейді қала әкімі Мейіржан Сатқанов. Әртүрлі деңгейдегі сұрақтар, соның ішінде жалпы жастардың болашаққа өздерінің ұмтылыстары, соның ішінде әртүрлі фестивальдердің өткізуіне, сонымен қатар мына қазіргі уақытта лудомания жөнінде де айтып жатырмыз. Шынымен де бұл үлкен бір оқиғалардың бірі болып отыр. Сонымен бірге мына жас балалардың тілдерінің өзге тілде шығуына, яда балалардың арасында мүгедек балалардың артуы бойынша жақсы деген ұсыныстар беріліп жатыр. Осы бағытта біздер арнайы бәлкім бір жобаларды ортаға шығарып, бірге жұмыс істейміз деген ойларымыз бар. Облыс орталығында 100 мыңнан астам жас бар. Оның 1/2 НИТ санатындағы болса, 39 мың студенттері. Алғашқы жұмыс орны жастар тәжірибесі, жасыл ел және студенттік құрылыс жасақтары сынды жобалар жүзеге асырылады. Кәсіпке ниеттілер үшін 2,5% шағын несиелер қарастырылған. Қалалық ресурстық орталық мамандары жастарға арналған жобаларды құзырлы құрылымдармен бірге жан-жақты насихаттауды жоспарлап отыр. Ернұр Кнама, Асланбек Саламатов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.